Бірақ өкінішке орай, бұл платформа шет мемлекеттерге арналмаған, тек қана қазақстандық бауырлар ғана ойнайды екен. Сол себепті в сондай жағдай, сіздер ойнай алмайды екенсіздер. Бүгін ешкімнен қызғанбайсыз ба? Жоқ, мен қызғанған жоқпын. Просто басқа біреуге жаным деп айтқанын қаламаймын. Жаным деген ғой енді. Жаным, мен жаным біздер. Ей, Бірақ жаным, сөз бар, Нұреке. жаным деген. Бәрекелді, мінекей, достар, уже осындай результат көрсетіп жатыр. Жарты сағаттың ішінде осындай ақша көтеріп жатыр екен. Егер де сіздер де осындай ойын ойнаймын десеңіздер, мен қазір сілтеме қалдырып кетемін. Сол сілтемеге өтіп, ары қарай сіздер де өздеріңіздің ойындарыңызды ойнап, түсінбеген нәрселеріңіз болса, сол жерге қойып сұрақтарыңызды, өздеріңіздің сұрақтарыңызға жауаптарыңызды алсаңыздар болады. Бауырым, құтты болсын, құттықтаймын, молодец, ары қарай сәттілік. Ей, жан, нақ бермей қойдым, берсей жиында. Болды, мына қолымда. Кішкене, кішкене. Ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос. Эмоция үстінде көп нәрсе айтылды эфирде. Қазір Айдаға келіп тұрмын, бірақ есікті ашпай жатыр. Жазсам, жазбай жатыр. В общем, Айда үйінде екенін білем, сезіп тұрмын, бірақ есікті ашпай жатыр. Мына есіктің ашылғанын күтіп отырмын. Мына есік ашылса, есігіне барып тақылдатамын. Сіздер де жазыңыздаршы, өтініш, ашсын есікті, сөйлесуіміз керек. Солай келдім, бірақ ашпай жатыр.